Павлодар қаласында орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған көпқабатты тұрғын үй саны 1277. Қазір олардың 517-сі алдағы жылыту маусымына дайын. Дайындық барысында қиындықтар бар ма? Басқару формасын таңдамаған үйлердің мәселесі қалай шешіледі? Алдағы материалда. Бұл Айманов көшесі 38-ші үйдің жертөлесі. Қазіргі уақытта жылу жүйесіне күрделі жөндеу жұмыстары жүруде. Желілер әбден тозған, ескіріп тұр. Кез келген уақытта жылусыз қалдыруы мүмкін. Өткен жылда жөндеу жұмыстарын жүргізгенбіз. Крандарды ауыстырып жаңалағанбыз. Қазір толықтай жылу бірліктерін жаңартып, шүмектер мен құбырларды жаңадан қойып жатырмыз. Павлодар қаласында орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған 1277 үй бар. Олардың 500-ден астамы 100%-ға дайындалыпты. Ал 300-ге жуық үй 80%-ға дайын. Айманов 38 мекенжайы сияқты 20 үйде жылу маусымына дайындық барысы қарқынды жүріп жатыр. Павлодар қаласының көпқабатты үйлердің тұрғындарына жылу маусымына дайындық барысын өздеріңіз қадағалауды ұстаңыздар деген келеді. Сіздер қызмет көрсетуші ұйымнан тұрғын ретінде талап етуге сұрауға құқылысыздар. Жылу маусымына толық дайын үйлердің тізімі тұрғын инспекциясының Instagram парақшасында жарияланады. Список готовых домов к отопительному сезону. Сонымен қатар Кривенко 25 мекенжайындағы 701-ші, 711-ші кабинеттерден күнделікті біліп тұруға болады. Ал ешқандай басқару формасына өтпеген үйлердің мәселесі бойынша түсіндірме жұмыстары жүруде. Жанасыл Серікбол, Арман Якубов, Ертіс ақпарат.